Сәләмәтлек турында не қызғаныш, ауырый башлағаш қына қойғырта башлайбыз. Организмны көз һәм қыш ойларына ничек әзірләргә? Сәләмәт яшәү рәүеше ғәдәти күренешкә әйләнерме? Эфирда тойыны нуқтасы тапшыруы, студиядә Алмаз Ғафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләрне беләсез, килешмәсәгез кызылга, килешсәгез яшелгә, басасыз һәм ак нейтралитет билгесе. Без бүген студиядә сәләмәт яшәү рәүеше алып баручыларны җыйдык. Чыннан да, әлеге тренд дип әйтик, ул соңгы елларда аеруча актив үтеп керде безнең тормышка, ләкин барыбер әле сәләмәт яшәүнең кадерен белмәүчеләр дип әйтик, һәм аңа битараф калучылар бик күп. Менә чыннан да, бүген сәләмәт яшәү рәүеше нәрсә ул, ничек уйлыйсың Айсылу? Минем өчен ул тормыш, минем тормышым. Ансыз яшәп буламы бүген? Ансыз яшәп була, ләкин кирәкми. Сез ничек уйлыйсыз? Менә сез инде үзегез турында әйтеп китсәгез, нәрсә белән шөгыльләнәсез? Һәм гомумән, бүген сәләмәт яшәү рәвешен пропагандаларга кирәкме? Аның белән шөгыльләнергә кирәкме? Әллә ансыз да яшәп буламы? Минемчә, сәләмәт яшәү рәвеше ул югары дәрәҗәдәге яшәү рәвеше. Сез дөрес әйттегез, мин сезбен килешәм. Яшәп була, әмма ул югары дәрәҗәдәге яшәү рәвеше булмый. Чөнки әгәр дә сәламәтлек булмый икән, безнең берни нәрсәгә дә кәйф булмый. Бу көндә эшләргә дә, бу көндә кайдыр барып ял итәргә дә сәламәтлек ул иң зур байлык. Ә үзеңне ничек мәҗбүр итәргә икән? Хәзер бит инде шул гаджетларда дип әйтәбез, эштә дә хәрәкәтләнмәү бик күп, барыбер үзеңне мәҗбүр итү шул ук, мәсәлән, урамга йөгереп чыгарга манда, кемдер йога белән шөгыльләнә. Яшәү дигән сүз түгел. Әгәр дә без бүгенге көндә сәламәтлегебезгә битараф икән, безнең сәламәтлек белән кемде башка кеше шөгыльләнәчәк? Әгәр дә без бүгенге көндә тик утырабыз икән, әгәр дә без бүген дөрес туклаңмыйбыз икән, әгәр дә без кибет киштәсенә нәрсә эләксә шуны алып кайтып ашыйбыз икән, анда хәзер сез беләсез, безнең илгә хәзер ГМО рәхәтләнеп керде. Бөтен киштәдә ГМО. Сөт продукциясен ашый торган түгел, анда бернинди сөт тә юк. Һәм гомумән башка мучна әйберләрне оннан пешергән әйберләр, бер әйбердә мин мәсәлән үземнең гаиләмне ничек итеп сәламәт тукландырам. Без моннан 2 ел элек йорт сатып алдык, һәм инде Казан читендә яшәсәк тә мин үстерәм тавык без антибиотиков. Бройлерлар үстерәм әйме? Мин үткән жыл 80 бройлер үстердем, аны ларга салып куйдым. Кышы буена авылдан бер бут ит алабыз да, без нисез, кем әйтмешли, антибиотиксыз укол кадатмаган авылдан ышанышлы кешеләр алып килгән. Ярый, сезнең авылдан алу мөмкинлеге бар. Андый кешеләр әле авыллар бетмәгән. Белгечкә бирегә әле сүз, диетолог бар безнең студиядә, Елена. Чыннан да бүген җитди игътибар бирәләрме? Чыннан да ул бит сәламәт яшәү рәвеше әле ул беренче чиратта нәкъ менә дөрес туклануга бәйледер. Бүген дөрес туклаучылар күпме? Әле күпләр шулай игътибар бирәме моңа? Соңгы елларда бик күп кешеләр кемнең дөрес туклануысы килә, төрле витаминнар эчәсе килә, һәм мәсәлән 5 ел элек әле диетолог профессиясе кешеләр белмиләр иде, нәрсәгә барырга дип, һәм хәзер бу бик популяр. Бик күп мотивация кешеләрнең, һәм иң беренче мотивация минеке дә, минем пациентларның да, ул тормыш качествосы. Чөнки без 100 елда тора алабыз, ләкин ничек без торабыз? Безнең энергия бармы? Безнең иртә белән көн сайын торып китәсе киләме? Һәм шул ук йөгерүгә дә, мәсәлән, хәлегез булмаса, сезнең йөгерәсегез килми, әлбәттә. Шуның өчен иң беренче, мин уйлыйм, ул дөрес туклану һәм дөрес туклаудан энергия алырга. Монда ие фикер яңгырады бит, менә кибетләрдә шулай ГМО-лар дип, менә кибеттәге продукция, мәсәлән, әгәр дә кешенең ниндидер белеме юк икән, ошоу буенча ситуация ничек чыгарга? Барлык кешеләр дә бит инде шул ук диетологларга мөрәҗәгать итмиләр. Ничек чыгарга ситуация? Менә ничек дөрес тукланырга мәҗбүр итәргә үзеңне? Менә миннән кем киңәш сорый, мин 2 минутлык үземнең киңәш бирәм. 2 минут җитә димә. Ничек тукланырга, ничек тукланырга дөрес дип. Врачка да бармыйча, менә бүтән кешегә ул туры килә. Безнең иң безгә кирәк әйбер ул яшелчәләр. Еләк җимешләр, яшелчәләр, клетчатка дип атала инде. Һәм бүтән яшелчәләр, чөнки яшелчә ашасак, без күбрәк безнең тарелкада 3-тән 1 өлеше ит булса, 3-тән 2 өлеше яшелчә булырга тиеш. Ни өчен? Это щелочная еда. Шулай бит? Әгәр дә без яшелчәләрне кыш көне ала алмыйбыз икән, мин мәсәлән үзем практикую сода эчүне. Сода турында төрле әйберләр бар. Мин фанат Нью-Мывакинныкы, мин Агуловның кем әйтмешли, аның курсларын бетердем. 2 сәламәт яшәү буенча 2 төрле курсларын. Һәм инде
иртен трублен, мин шип куям сода. Мина диетолог кассус берегали, дырыс сухальма бу? Мина не шип куман алды? Мин лабип-терапевт булып, мин сода ищуны, мин так брыкшыны осуждать итмим, но сода ищуны мин айбет тиялмим, чынки бізнын жылудықта узынын кислый средасы бар. Мина сушуны білмесіз, среда... ирте білен тұрғанда, білгіш кассус берегали, кислый среда никак не может быть. Аш булғанда, анда бізнын аш қазанда бір нәрсе йоқ. Без ашау білен, тамаққа ниндедер әйбір қабу білен, бізнің жылудышный сок выделяется. Егер де біз аш екен, бізнің башқазанда білгіш айтсын әлі жауап берейді. Біз сода ішсек, біз как раз таки эту кислоту, мы ее подавляем. И ол бізнің шыға алмайынды. Хамшының үшін біз, например, бірінде оқсым ашыйбыз бекен, мәселе, немірқа ашыйбыз біз, деме, бізнің мышцаларға, энергияға керегу. Хам анары бізге шол кислота жетмейді, того, чтобы шол оқсымны әйтек, әлі біз айрым келер, біз Артурға сөз берек, Артур, мұна сейін нәрселер, мен шығылан әсі, мұнда дүріс тұқлану деп әйтек, әлі шуңа үстеп біз әлі сөз алып бармадық мұнда физик күнігілер тұрында да, аңсы да мүхімдір, мұна сейін қойлара қорап үйрен әсін деп әйтек, әмін директор мұш алып барасың? Олаға шүкір тек тұрға ерапмем, югірімді, велосипедта ерем, солқын суда суқайынам, нәрсе деп әйтем енді, мұна зәңгір көлде суқайынамыз біз. Енді шынысын әйтірге керек, армия сафаларында қызмет етіп қайтқаннан сан Қазанға көшінгеш, дұстым мені бір күн әйтті, әйді зәңгір көлге барып қайтабыз дей, анда шынды су ішіп, су қойынып қайтабыз дей, енді бұл, мен әйтім, ярар. Оның тұрында ішкен бар, да шул уақытта барған мұй ғайды енді. Хәм шында келгеш, шул уақытта ризалаштым, ондағы матур ұрынлар, шоққа тұрлық малай. Әсен үйрендің мұна бұл солқын суда құйыну, сен ғанәрсе бергенін? Әлі сен өзіңнің мұна ендерді күңіл қалағын шоған үшін мұна ересің манда? Йоқ, солқын суда құйыну, ол мен тәнімнің шынықтырам шолай. Бұл сәлеметлік үшін файдалы деп әйтірге керек. Хәм бұл өзіне көрі мұна шол сәлемет ешәуірі өші. Хәм айсылу, сіз шулай оқ, солқын суда қойнасы білер мәне? Біз Артур білен спорлашқаны кім зәңгәр культурында сейлі деп, мен де фана зәңгәр күлінің? Бір қатырда әлі күрішкен еғы еді. Неге әзір бізді күрішкен еғы? Мұна сізге нәрсе бере ал? Ғымымен мен шуын айтып өтәзім келем, мен өзімні тіге супер дұрыс тұқланушы деп те айта алмайым, менің қомыр ризықлар ашағаным да бар, ләкен мен физик яқтан өзімні актив тұтырға яратам, зәңгәр көліні яратам, мен күніне кем дегенде 10,000 адым ясыйым. Зәңгәр көл нәрсе бере дегенде, енді мен кішкіне шақтан ұқ, мені әнелер біктігі кәбісті кәбік түріндірмәділер. Мен гіл жіңілші кейінем, мен бек сирек ауырым, антибиотиклар бір қошында әшмейм, аллаға шүкір, шуңа көрі ол мені бек тәшін ұқтыра, қам мен қыш күні де үшімім, ашық форточка білен ұйықлайым. Қамалар бүтінісі бірге болырға тиістір енді, мұна бұл сәлемет ешауыр әуішін алып бару, дұрыс тұқлану, анар енді, мұна бұл біз әйткен барлық факторларда, алар бірге тұру келген шырақтағына, ауыр мүші да мұна шолай, өзіңнің яқшы халетті тұтып, үленнер, ғады біз иқтибар етек әлі Фирайханда, мұна нендерек үленнер ішерге керек деп әйтек, өзіңнің яқшы халетті тұтар үшін, хам, ғымыман, үленнер ердемінде де шолай оқы сәлемет ешәуір әуішін алып бары бұлама? Ескеткіш нақшы олай. Менің өлендің әндіп білмені 40 кілі ішем, шей ұрынына. Аны дұрыс іше біле біз. Бұдан ұшты бұдың өлендің шешікілі іші бұлмай. Аны өзінің тігі ең пачетінің ұрынына бар. Білгәйш бүк яқшы файда бере, ол иммунитетінің көтере. Кішінде іші старта, полностью. Мені тігі көнегі вақылдары мен қойнар сұрына бүк ератам қиындырға, солақын сұрына ератам, мен қорда ерге бүк ератам. Тәпі келеш, мен просто обажайым. Әнінде үләннәр тәқдім етәр едігі сіз? Нәрселер ішерге керек? Мен әтігі ғады үләннәр едігі зәңген мәтүрішкелер, сұры мәтүрішкелер, бетінеклер, мелисалар, анарысын бақа үләннәрі, анарысын чиридалар, анарысын пустырниклар, валерианкалар, ола бетінге қазір. Сильдерей, петрушка, базилик, анда руккала. Алабутаның да өзіне пайдасы бар. Дұрыс, қойсын ұшыға әрі, қойсын қиынырға әрі, қойсын ішіне керек. Білгәш анам бірдесін бірге әшіліп бұла. Хам, дұрыс, ұшау деген әне, Елен ұмына бұл 2 минутлық курсларына тыңлау дейгі әлі. Нәрсе бұларға тиіш тәлінкәді? Тәлінкәді. Мен бек ұшады, бақшада бұтын нәрсені тобы бұла деген. Ол бек дұрыс. Қазір сезонлы, бек көп ешілшелер, желек жемішлер. Хам, біздің тәлінкәді, олабыз біз тәлінке, хам дұрттен бірі,
тәлінкенің ешеше болырға тиеш. Сезонлы болса, бек әйбәтінде үшін сезонлыңда өзің үстірген болса, ол біздің шеста бола, анда көп витаминлар, минералар бола. Хәм дүрттен бірі ешілші, хәм дүрттен бірі желек жемішілер. Хәр ерте білінді, көп күшіге ол, көп күші ерте білінді, епі білін шейгіні іші, мойлар білін, желек жеміш ошысы келмейді. Лекен бұл аңа еленіп бұла. Хәм анары абетта да шылай ұшыбыз, хәм кеш білінді шылай ұшыбыз. Ешілші, желек жеміш, хәм? Әй, дүрттен бірі ешілші, дүрттен бірі желек жеміш, дүрттен бірі тәлінкенің ол оқсын. Түрлі оқсын болырға мүмкін. Мысален, ол үмірқа болырға мүмкін. Кім сүт продуктлары ората, ол әрімшік болырға мүмкін ерте білен. Анары абетта кеш білен ол болырға мүмкін. Ит кесегі, болық кесегі ол болырға мүмкін. Анары бабовыларынде чечевицы, фасоль кім ората. Хәм дүрттен бірі біздің тәлінкенің ол ұзын углеводы деп оталайынды. Ол біздің бұтқолар, мысалын, гречка, рис, ипи болырға мүмкін. Біздің татар кухнесінде қомырай бірләрі де көп, қам шының үшін қойбір оқытны, мысалын, сіз тенелерізге барғанда дүрттен бірін шылай қомырай бірсі де кіртіп бола. Сізге мұна кімдер көбірек мұра жағатты? Қатын қызлар ма, иратлар ма? Қотын қызлар көбірек, лекен ең әйбәті шынсы, қотын қызлар өзлерінің, алар бетінде ошарларды әзірлейлер, қамшылың үшін алар өзлерінен бошылап, анар ерлерінде ошыта бошылар, боларында... Әйтігіз әлі бір сұрау, сізге қотын қызлар ябығырға деп келелер мі, әлі сәлеметленірге деп келелер мі? Йортылаш. Йортысы, йобғасы келе, қам қазір бік көп күшілер, алар энергиясын көтәресілер келе, профилактика ауыртыларын, қам қойбір күші әйте, мәселен, менім әнінім мұндай ауырты болған, әтінім мұндай ауырты профилактика барасы келе. Артур, сен өлесің ма, нәрсе ұшағаны, оны қорап текшіріп тұрасың ма? Әлбәтті ойлым, мұна өләнлер тұрында сөз шықты бейтенде, өләнлерінің де түрлісі бар. Ол кішінің организмына бәйлі. Оның да екі яғы бар. Ол файдалы да бұларға мүмкін, файдасыз да зиянлы бұларға да мүмкін. Кіші, мәселен, аллергиясы бұларға мүмкін оның, диабет білен ауырырға мүмкін ол. Оны білерге керек оны. Тоби білен кеңшілешірге керек мұшында. Мен қалса, әгер де кішінің өз проблемалары бар екен бұл өлкеде, әр кіші өзі де үйренірге тұрш. Мәселен, өзім шындай баланың батқақлығынан шықтым, үш жыл бойы балнес бойы верда ердім, анары үленнер білен, мен аны өтішілі, Аллаға шықыр, біз екі ел. Қамқар үшіріқтің индивидуалдар үште қора керектір. Әміне күз қамқыш ойларына яқшы формадан шекірірге бұқақта рекламыдан соң. Татарстан Яңағастыр телеканалында тояның ұнықтас тапшыруы, сәлеметті еші өрәуіші тұрында сөйлеші. Біз қам мұнда бетелі спорт дүріс тұқланудан тұш, көп күне яңа нендейдір юнәлішілерді бошланды. Шуларының бірсі деп әйтек, ол енді ғымын күшілік орасында яңа юнәліш түгіл йога. Лекен енді мұна сұңғы оралардағына күшілер нешіктіраның жетделігін аңлы бошлана көп. Мұна нәрсе ол, ненде фәлсефе олып келе ол өзі бінен, қам ғымын күшілерге йога нәрсе үшін керек екен, мен ше оңлатырсыз. Йога біріншіден ол физик күнігілер, қам қауда тұрышылардан ғибарат, қам біраз ғана сұлыш күнігілер елсе біз. Қазіргі вақытта дұрыстан да йога бек популярлышты. Ешілер де, олалар да бек яратып, кіші балалар да бек яратып шығыланалар. Қам бұл мұның сәбәбі де бар. Йога біріншіден ол қауда тұрышын дұрысты тұрға, ердәмете көкірек шетілігін оша. Дұрыс матурсын бұлдыра, қам яқшы кейіп бұлегеті. Шынки мұна көкірек шеттілігі ошық болған күші ол ғымен депрессияларға берішмей. Үгізінің ұмыртқалық сиегін, әгер де ол дұрыс вертикалер ауышта тұта біле екен, қаманың сиеклер мүлән бұғынлар арасындағы бәйләніші тегіз екен. Яғни, мәселен, сиек білен сиек арасындағы бұғын бір-бірсі білен дұрыс қам туры тұташа екен алар бір-бірсі білен. Бұл шырақта ол кішінің қуан юнәліші де дұрыс бара. Қам бұл бек яқшы тәсір ете нерв системасына. Мұна шуына арқысында... Кішілер көп келе мұна бұл йогы білен шығыланырға? Сыңғы арада бек көп келе. Әгер де мұна мен 14 ел әлік шығылана башылаған едім, ол вақытта бек популяр түгіл еді йога. Хәтті мен йога білен шығыланан деп әйтірге де біраз ғана қиын еді, біраз бұл моментлардан шеттен тұрайдым, әйтайдым. Мұна
Была узамещен меня шагаленам, дип. Тра бара бу юналеш бик зур популярлаште. Хам кшлерде бринче турга булне бит. Кимдер усаламатлиган, масалан, узу койгартса, кимдердер инде билгишлерге мрежагатта. Айсулус ниши гулисон, мене кирек ме шулок билгишлерге мешул, йога билгишне барырга, диетологка барырга. Эле хазар, мәгълүмә шул кадар куп бизнен. Хар кши, масалан, шулок узнен организмна ората узиде эзерлене ала микен. Минулим төпшенесин килсе, белгишлерге барырга керектер. Әмма ләкин хәзер чыннан да интернетта барысы да бар. Без барыбер телефонда шул кадәр күп вакытны үткәрәбез, һәм үзебезге кирәк информацияны без топсак телефоннан. Менә мин үзем, мәсәлән, элек спортзалга йөридем, ә хәзер үзем өчен интернетта кирәкле комплекс таптым да, һәм мин акча бетермичә көндә ярты сәгать шул комплекска карап шөгыльләнәм, һәм нәтиҗәсе миңа бик ошый. Йога, Шуплан, ничә яшьтән менә башларга кирәк әлеге эшчәнлекне? Балаларга аңлатыргамы аны? Хәзер балалар Син, бәлки, берәр ел йөрергә тиеш барыбер белгечкә. Син аны инанганнан соң гына, син бу күнегүне дөрес эшлисең, синең растяжкаң болай булганда умырткага зыян килми, болай иткәндә синең башка җиреңә зыян килми. Чөнки растяжка ул шундый әйбер, син дөрес сузылмыйча, син умыртканны начар әйтергә дә мөмкинсең, дөрес сузылып, яхшылай әйтергә дә мөмкинсең. Чөнки умырткадан безнең бөтен органнар умырткага бәйләнгән. Безнең бөтен әйберебез, бөйеребез дә, бауырыбыз да бөтенесе шуңа бәйләнгән. Син любой җиреңә, теләсә кайсы бер җиреңә зыян алырга мөмкинсең. Юк, гомумән ул тулы бер фәлсәфә, аны өйрәнергә дә кирәк. Аны өйдә шөгыльләнеп булмый. Аны белән бергә әйтмәгән им, ну, әйе, шулай дырансан. Мин килешәм, остазларга, укытучыларга мөрәҗәгать итәргә бик кирәк. Без гел ниндер бер дисциплинаны өйрәнергә кирәк булганда, без бит укытучыга мөрәҗәгать итәбез. Һәм онлайн формат ул бик яхшы, мин дә аны кулланам. Әмма беренче адымнарны ясаганда укытучыңны табу һәм белгечләр белән. Фәрәх ханым, әмма үләннәрне куллануда шулай белгечләрне тыңлау кирәкме? Әллә инде шулык интернеттагы мәгълүмат белән буламы? Һәм кайлардан табырга? Менә сез беләсез, кайан җиргә икәнен дә, ә белмәгән кеше нишләп? Хәзер бит кешеләр дәм геройлар, тиге интернетны укып, тиге спамны актарып, все что угодно эшлиләр. Ул бик дөрес түгел вообще. Любой эштә кирәк әзерәк белгән кешеләр шулай бит, или врачлар, или целительләр, или менә бик каты кулланган кешеләр, әбиләр, даже бабайлар, анда яхшы бел кешеләр бар. Ансы бик кирәк, ансы булмый. Анда, как говорят, каш ясыңды күз чыгармасагын. Ансы шулай бит. Менә, допустим, полынь горькая булса да, правильно? И кешене бетерә дә. Ә шуны турыда әйтеп китегез әле, бүген генә җыйдым мин әрем авылда. Ничек полынь горькая нәрсәсе белән бетерә? Менә мәсәлән, мин аны ярты ел ичтем. Олай шикә ярамый. Ну, перерывлар белән әлбәттә. Әремне бер 10 көн эчкәч отдыхать тирә кирәк. Аны можно иң теге зиянсыз, теге сулы способы. Менә кичкенә генә әрекмәннең яфрагын алып, ипинең йомшагы белән ушырга кирәк. Ә су белән ишергә ярамы? У вакытта теге прямой кишке всасывается. Ә мин аны башкача итерәм. Киптерәм дә. Аны русук, теге палын горькиның теге шейнекләре, зернышки. Алар үлә тиге уже чәчәк атып бирешкәч, аларны 5-6 штукны тоже җитрәгә ярый. Сез үз чыраклыгыңызны тапшырудан соң сөйләшерсез инде. Автор нәшеннән дә киләчәк буын сәламәтләндерү турында уйласак, без бүген әйттек, проблемалар күп дип һәм хәзер әле гаджетларга менә шул тикәлеп утырып, аларның менә шул умыртка баганасы булсын, ул дөрес туклану булсын, әле бит монда шул телефоннарга алданып туклану да инде зыян күрә дигән. Менә син ничек уйлыйсың? Киләчәк буынга сәламәт яшәү рәвешен ничек формалаштырырга була? Беренчедән, саулык ул безнең байлыгыбыз. Без аны үзебез кайгыртырга тиеш. Барысы да үзебездән тора. Үз хәлебездән карап, үз ихтияр көчебездән тора. Мәсәлән, без әйтәбез бит инде, тәмәке тарту, спиртлы эчемлекләр куллану, наркотиклар куллану, ул зыянлы ул. Шул ук вакытта без хәзер кай вакыт уйламыйбыз, комыр ризыклары, баллы ризыклар, телефонда күпме утыру, интернетта болар барса да шулай ук зыянлы. Һәм моннан баш тарту бик күп көчне сарыф итә. Һәм менә үземә килгәндә, сәламәтлек темасы буенча, мин 20-22 килограммга ябыктым. Камыр ашамысың синдә?
ничек килдим мен маңа, мен бик ауыр иде ол. Лекин мен маңа узак килдим. Башта спортзалға, тренажер залына еріп, 5-7 килограммға ябыққан едім. Ондан соң енді, лекин ол килограммарына мен кері қайтарадырым. Шынки, не үшін? Мен балы ризык офшарға яратам. Мен шай білен, меңа керек бірер балай бір. Пешене болсын мол, конфет, шоколад болсын мол. Лекин күндерден бір күнні мен енді өз-өзіме. Қолға алды? Айе, Артур, бәлке жеткендір енді. Айда өз-өзіңіне қолыңа ал. Хам барлық түгі иқтиярымына... Ой, мен қошы. Өз қолыма жейдім дағын. Ябыға башладым. Ану ябығына қоршы құмасын, Шолпан? Мен жосқы диеталарға қоршы. Шынки жосқы диеталар кішілерінің определенный бір стрессларға ұтырта. Бірінде сәді болмады, олаға шықырады. Сен әлі бұл бәлке 10 жылдан ол сенен келіп шығарға мүмкен. Бірі 2 жылдан келіп шығарға мүмкен, 3 жылдан келіп шығарға мүмкен. Кішінің организма өзінің нәрсе тілі шуына шарға тиеш, деп санайым мен. Мен мұна әйтем бетін тұхаман әйленімді келем бала білен. Мен бала білен иткіне диетісінде да отырдым, кето диетіде да отырдым. Нендігіне диеталарда отырмадым. Әгер де сенің организмы бұ әйбіріні қабыл етмей екен, сен аның білен сәлеметлен алмайсың. Мұна Элинаға сөз берек әлі бұл ұңайдан әйе, шынанда шылай ма бұл? Мен шынапта баланс үшін, мен өзімнің пациентларға, мәселен, қомыр әйбір сол шарға, бол әйбір ол шарға ярамы деп әйтмейм. Мен ембашта айтамын, шулай, тәлінкені түзігіз, ембашта оқсым ұшағыз, ешілшелер ұшағыз. Бол, финики. Анары, сізді бол әйбір ұшысығыз келсе, енді екі кішкіне қолақ шу бол әйбір ұшысыз. Мұнда шынсы қызық түгі кішіге запрет жоқ. Хәм шының үшін аның бігі ұшысыз әкеді. Әйе, запрет болмағанда кіші организмы стресс болмай, хәм стресс болмағанда кіші сәлемет бола. Шулық стресқа, әгер де сенде шекілеулер бола екен, кіші организмда нендедір процесслар башлана. Жәл сенің, мәселен, нәрсәлі әйттің сен, жә бауыр білен проблема келіп шыға, жә сахарный диабет. Ол сахарный диабет бүгін күнде уже доказаны. Сен сахар ашағаннан келіп шықмай ол. Шулай бет? Әндәлі түрлілерді бар, әйе, аным. Әміне, сіздің фикіріңіз нендер әк? Өзің, әгер де ол яқшы хайсет әйкен, зор өлші ауырлықларында да, бұл үшірақта аңашылық диетларға отыру керек мі күшіге? Күшінің весі көп болсам? Әйе. Әйе. Керек, шынки күші өзің әйбәт хесетсе де, сердечно-сосудистые заболевания, бүтін нәрсенің риск орта. Мәселен, мені коронавирустанда да сөйлештік, аңсы да көріне ол. Кімнің излишні весі бар, алар коронавирус білен қотырағы орталар. Шының үшін өзігізінің мені индекс масы телі деп отталы алан, интернетті да шүтлап бола, шының білерге керек. Хәм аның нормасы мені 25-ке қатлік. Хәм сізің аннан енді көбірек болса, ябығырға керек, өзіңізіне ебәт хесіптегізді. Хан бізді көбірек бітәлі күшілер, анары ябығыны көбірек жейге әзірлейлер, мәшулық, сезон башланғай жидеп, мұна сіз неші көлейсіз. Елді омында қорап тұрмаушылар, хам шулай өзілерін ойырым жейге әгіне әзірлеушілер, алар шулай өзілерінің организмдарын аздайын кетірмей ме? Менім шәк етірі, шынки мұнда сөздері сәйтіміз. Ашау мәселесім ретке кетерігі керек. Анар, біргіне сұрға өтешені кіртесі келем, мұна диетологта бәлке айтыр. Қазір енді дұрыс тұқланабыз, дұрыс тұқланабыз деп көп көшілер екінші бір лагерға ауыша башладылар. Бік көп түрлі ахерптан, анда витаминар заказвиттелер, тігілеріне, анда енді үйіне кірсен ашауы болмасқа мүмкен, кішінің түзіліп кеткен витамин. Таблетка. Екінші бір бизнесі. Дару бизнесі бар, хәм витамин бизнесі бар. Лекен оның қылы бұлырға ярамай. Біз бүгінгі күнде өзіміздің бақшабызда өстіріп, өзіміздің бақшабыз болмаса, әне Московский түзіліп кеткен, әбейін нәрден алып, бақшада өскен витамин ашарға керек. Синтетический витамин қылы бұлырға ярамай. Хәм шуңа көрі бақшалар бұларға тиештір. Айсалам, күзге де әзірленушілер бар, сенден недірек кеңешілер, өзіңді шолайық бір яқтан сәлемет тұтырға, яқшы формада, хәм шолайық енді дүріс тұқланып, нәрселер шығырленірі керек ұмын? Нәмейм, тоғым өйтіп кетесім келген еді, қазір сулыш гимнастикасы да бек фойдалы, бегірек темінә ковид тұтансың.
Кабиттан соң сулыш менә Стрельникова деген комплекс бар. Шуны ясасагыз, бик файдалы була. Барса мен файдалы. Мен тоже шуны ясадым. Аны инде аның өчен кайдыр инструкторга барырга кирәкме? YouTube-та бик күп ниләр бар, аның мисаллары бар. Бар яктан. Әйе, тапшыруга нәтиҗә ясап әйтсәк, бердән бер егеткә дип әйтик, Артурга сүзне бирек, сәламәт тормыш алып баруда, Артур, синеңчә. Нәрсә тоя ноктасы булып тора? Инде әйткәнемчә, барысы да үзебез кулында. Саулык инде безнең байлыгыбыз һәм сәламәт булыр өчен әллә ни теге әйберләр эшләсе кирәк түгел. Әйе, дөрес тукланырга кирәк. Инде әйткәнебезчә, аның шикәре дә кирәк, организм өчен кирәк ул. Кирәк, конечно. Ләкин чамалап кына. Барысының да үз чамасы булырга тиеш. Һәм иң беренче чиратта кеше стрессларсыз яшәргә тиеш. Әгәр дә без бер нәрсә өчен борчылмыйбыз икән, бер нәрсә өчен кайгырмыйбыз икән, тиктем алдан безнең теге артыбыздан менә булай торып кадак пышак сукты, ну, төрле ситуацияләр бар, шулай бит инде. Теге сәяси ситуацияләр, вәзгыять, менә шундый әйберләр булмый икән, син сәламәт буласың. Дөрестән дә сәламәтлекне акчага сатып алып булмый диләр, һәм аны кайгырту ул һәркемнең дә изге бурычы. Исәнлектә күрешергә ясын.